Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Астана қаласы бойынша департаменті елге қызмет ақпараттық жобасының кезекті шығарылымын бастайды. Жоба мақсаты мемлекеттік қызметтің жай-күйі, мемлекеттік көрсетілетін қызметтер және оларды алу тәртібі, мемлекеттік қызмет туралы заңнама талаптарын, мемлекеттік қызметшілердің әдеп нормаларын сақтау мәселелері бойынша халықты ақпараттандырып, қызмет барысымен таныстыру. Бүгінгі эфир қонағы Астана қаласы білім басқармасы мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бөлімінің бас маманы Әлеуханова Лаура Машкаловна. Қош келдіңіз. Сұрақтардан бастайтын болсақ, ең алғашқы сұрақ. Ата-ана баланы ең алғаш балабақша кезегіне қою үшін қайда жүгінеді? Өте орынды сұрақ. Сұрағыңызға рахмет. Осы мәселе, балабақша мәселесі көтерілген кезде Астана қаласы бойынша соңғы өзгерістерді сөзге тиек етіп кетейін. Бұл Астана қаласы бойынша қазіргі таңда балабақшаларға ваучерлік жүйе енгізілуде. Ол ваучерлік жүйе бұрынғыдан өзгешелігі ол балалардың жаңағы кезекке тұрудан бастап баланың балабақшаға беруге дейінгі жүйелік өзгерістер енгізілді. Баланы кезекке қоярда ата-аналар ең алдымен өздерінің жаңағы Индиго деген портал бар бізде, Индиго электрондық балабақша, сол порталдың ішінде 5 қадамдық шарттарды орындай отырып, ата-ана өзінің баласын кезекке қою үшін өтінім бере алады. Ол жерде алғашқы қадамдық шарт ата-ананың өзінің жеке басына тіркелген телефон нөмірі және қосымша телефон нөмірі егер болатын болса көрсетілу керек. Және екінші қадамдық шарт ол баланың өзінің жеке деректері ол базадан алынады. Және үшінші ол жеңілдік санатын растайтын құжаттар болса тіркеуге жатады. Және соңында өзіне келетін хабарламаның тілін таңдайды. Содан кейін ол өтінім сол жерде жолданатын болады электрондық жүйеге. Сол жолданған өтінім бойынша баланың өзінің кезектілігі белгіленеді. Ол кезектілік бұл жерде ваучерлік жүйеге көшуге байланысты Астана қаласындағы. Бұл қазір өзінің жеңілдік санаты бойынша тіркеледі. Яғни әскери қызметкерлер бар, көпбалалы отбасылар бар, және мүгедектігі бар азаматтар бар. Олардың балаларының мүгедектігі болса, сол жеңілдік санаттарына байланысты өздерінің типтік очерктері тіркелетін болады базада. Одан бөлек жаңағы айтып өткенімдей ваучерлік жүйеге көшу бізде 2024 жылдың 30 желтоқсанынан бастап ағарту министрлігінің 372 бұйрығына сәйкес жүзеге асырылып келеді. Ол бұйрықтың негізінде қазіргі таңда республика бойынша осы жүйе енгізілу қолға алынған. Басқа региондарда, аймақтарда осы жүйеге көшуге қазір жүйеде тағы бір тиімділігі, яғни ата-аналарға қазіргі таңда ваучер келіп тұрғанымен, ол кісілердің өздерінің қалауындағы, яғни ұнатқан балабақшаларында орындардың болмауы мәселесі бар. Астана қаласы бойынша орын тапшылық мемлекеттік балабақшаларда. Сол себепті бұл жүйеде кез келген ата-ана өзінің баласына ваучерді қолданамын деп шешім қабылдағаннан кейін жаңағы өзінің үйіне немесе жұмыс орнына жақын маңайдағы балабақшаларды таңдау арқылы уақытша баруға мүмкіндік болады. Сол арқылы жүйеде күту парағы деген жаңағы жүйе енгізілген. Күту парағы арқылы өздеріне қалаған желаемый детский сад деп айтамыз. Ата-аналардың арасында сол балабақшаларды 4 мемлекеттік балабақшаны таңдауға құқығы бар. 4 балабақшаға күту парағы арқылы кезекке тұрады. Сол балабақшалардың бірінен орын босаған жағдайда сол ваучермен сол өзінің қалаған балабақшасына ауысып кетуіне мүмкіндік қарастырылған. Жақсы, Лаура Машкаловна, мазмұнды сұхбатыңыз үшін үлкен рахмет. Елге қызмет ету жолында жауапты қызметтеріңізге тек абырой тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Егер сұхбатқа қатысты сауалдарыңыз болса, пікір қалдыруларыңыз немесе мемлекеттік қызмет көрсетуге байланысты ұсыныстарыңызды департаменттің ресми парақшалары арқылы жазсаңыздар болады. Департамент кері байланыс үшін әрдайым ашық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.